Қандай ыстық туған жер, шын жүректен сүйемін. Келеді бала қолын беріп, егіліп тұр сүйегім. Сендей сұлу тау бар ма, мендей сұлу жан бар ма? Туған жерім, ақыл бердің, ми бердің, өлең бердің, күй бердің. Көрдім, ана екенін, таусылмайтын сый бердің. Алыс жүрсем аңсадым, дәл өзімдей сүймедім. Бауырымда ер жетіп, тамашалап күлгенім. Ануарбек Василь, оқысаң ел боласың. Оқысаң ел боласың тілің байып, халқыңа нұр боласың саяң жайып. Шынында оқу гауһар қор болмайды, болжамсыз өлім ғайып, дүние ғайып. Бәріне жас орыннан бір айтарым, қолыңнан оқу сүйреп шығарады. Аяғың бір нәрседен кетсе тайып, терісі қара қойдың ағармайды, сабырмен бөлессең де жуып шайып. Жас буын оқу үйрен жоғары өрлеп. Бақытсыз Самал, Абай. Ғибрат алып абайдан, сөлді сөзге жалғадым. Қолым жетпей ғылымға, менің де көп арманым. Жас ұрпағым ғылымнан, сен кейін қалмағын. Құлшым баған талаппен, мен жетістер бармағын. Көзін ашып көп ойдың, ұғым сөзін абайдың. Мағынасына ой бөліп, қайта-қайта қараймын. Жұманов Айымгүл, заман өтіп. Барады, неше алуан заман өтіп. Ойланам, күні түні мазам кетіп. Кейде неменеге мұның жаны білместер, кінә қояр мазақ етіп. Дүниені ретіне келтірсең де, барады, жастық шақтың базар өтіп. Ашануайым, өнерінде. Қарашы табиғаттың шеберіне, көз салшы жаратылыс бедеріне. Жасыңда өнер менен ғылым ізде, бұрынғы білермендер демеді ме? Еліңнің қадірменді адамы бол, тер басып кесірленбе кемелінде. Қамышын бір басыңның қайғы жеме, еліңнің басыңды түк керегіне. Үлкенді кішіні де құрметтегін, жетесің сонда ғана дегеніне. Отбасы оқшау-қасы жан боларсың, семірсек ішкеніңнен жегеніне. Қанатқа қыран құстай биік самға, көз сал дүниенің көлеміне. Менде жан, менде айуанат дейді бақа, айқайлап жатып балшық көлшігінде. Атыңа адам деген кір қоспағын, наданның тірлігімен көлігіне. Ильяс Алтания, бәрі менің елімде. Ел бастаған көсемде, бал тамған тілді шешенде. Үлгі менен өнерде, әсемән мен өлеңде. Жаз орнаған тіліне, бәрі менің елімде. Екпінді туған елі бар, кең байтақ туған жері бар. Таусылмас теңіз көлі бар, күн сөнбейтін елі бар. Айдын шалқар көлі бар, асқар биік белі бар. Бәрі менің елімде. Ол қыздары жайнаған, ғылым кені қайнаған, бұлбұлдары сайраған, мыңғыртып дүлік айдаған. Бәрі менің елімде. Жүгіртіп темір тұлпарын, өсіріп қыран сұңқарын, аялап сұлу шолпанын, қадірлеген шолпанын, гүлденген нұрлы отаным. Бәрі менің елімде. Мұғалімін, біздің ұрпағымызда көп мұғалім болған. Математикпін, ауылдың математика факультетін 68-ші бітірген. Одан кейін 30 жылдай Нарынқол ауданында мұғалім болып істедім. Бұл кісінің еңбектерін қысқаша ғана айтып кетейін. Біріншіден Қазақстан тәуелсіздігін жырлады, жеке ел болсақ екен деген. Екінші, жастарды ғылымға баулуға, оқуға, білімге, білім алуға баулады. Елді ұлт азаттық көтерісіне көтере білді дер кезінде. Оның кейін елдің тыныштығын, бірлігін, сол туралы өлеңдерінде көп жазылады. Құрметті жиналған жас шәкірттер, ұстаздар қауымы, бүгін осындай үлкен сый жасап, арнайы атамыздың атына ашық тәрбие сағатын ұйымдастырғандарыңызға үлкен рахмет. Тұрғанмен мені шақырған себебі, мен сіздерге етене жақын медицина саласынан боламын. Мен сол нейроонкология бөлімінде дәрігер болып жұмыс істеймін. Енді жалпы ашық тәрбие сағаты деп ат қойған екен, аты расында да тәрбиеге байланысты болғандықтан Әл-Фараби атамыз айтады, балаға бірінші білім емес тәрбие беру керек дейді. Неге десеңдер, ол білімді алып кейін мүмкін қатерлі іс істеп қояды.
тәрбиелеу керек, содан кейін білім беру керек деп. Сіздерге де қатысты нәрсе, болашақта бәріңіз майталма медицина қызметкеріне айналасыздар, сөз жоқ, бірақ шыдау керек. Дей тұрғанмен де алғашында тәрбиелеп алу керек деп сіздерге ашық сабақ ұйымдастырыпты. Тәрбиелегенде қандай тәрбие? Сіздерді үйретіп отыратын, жетектеп жүретін үнемі қасыңызда ұстаз болмайды. Адам өзін-өзі тәрбиелегеннен артық тәрбие жоқ. Бірақ сіздерге жол көрсететін, сілтейтін, бағыт бағдар беретін арасында осындай шаралардың болғаны өте керемет. Сөзімді әуелі Шәкәрім атаның сөзінен бастасам деп отырмын. Сен ғылымға болсаң ынтық, бұл сөзімді әбден оқ. Білгеніңнің жақсысын қыл, білмегенді біле бер. Ары қарай өзі алып кетеді. Білдім, толдым, болды. Колледжде оқыдым, ары қарай оқымаймын деген болмайды. Колледжде оқыдыңыздар ма? Бұл ең басы. Медицинаның әліппесі. Ары қарай медицинаның дариясына, ғылым дариясына, терең қойнауларына сүңгу, іздену сіздердің қолдарыңызда, өз қолдарыңызда тұр. Орта мектепте оқытуы, кейін әрі ақын, әрі домбырашы, әрі ағартушы Мақсұт Дұдабайұлынан тәлім алдыруы Шарғынның сана сезімінің ерте жетілуіне көп септігін тигізген еді. Шарғын отан туралы ел мен жер халқындағы ерлік пен батырлық жөніндегі мақал-мәтелдер мен ертегі аңыздарды үлкендерден естіп жүріп, құлағына құйып алғаны өз алдына сол заманда осы өлкеде өмір сүрген әйгілі шайыр, ағартушы, баспагер, халық мұрасын жинаушы, жариялаушы, насихаттаушы, өз заманының ғұламасы Жүсіпбек қожа Шайх-Исламұлынан Алпамыс батыр, Қамбар батыр, Ертарғын секілді батырлық жырларды алып жаттап өсті. Ел қорғау, отан жолында басын бәйгеге тігу секілді азаматтық парыз бен міндет осы жәдігерлер арқылы санасына сіңіп, жүрегіне ұялады. Келесі кезек өте саналы, салиқалы ұрпақтар болып, жаңағы алғазы бабамыздың тілегін қабыл болып, міне өздеріңіз көріп отырғандай, әр жерде тараған ұрпақтарының суреттерін ұсынып отырмыз. Мына жерде Кенжеұлы Тілеухан Шарқынұлының отбасы, Беделхан Шәбденұлының отбасы, Әуелхан Шәбденұлының отбасы, мынау жаңағы Шарқын атамыздың екі қызы, ол кісі өзі екі ұлды және 4 қызы болған, 6 бала сүйген екен. Сол балаларынан тараған бірнеше фотоларын ұсынып отырмыз, және өзінің жаңағы кемпірі, бәйбішесі Ділдапаш әжемізді міне жанында тұрған өзінің жастық шағы анығырақ көрген болсаңыздар, және мынау фотолары кейінгі қартайған кездегі түскен фотолары екен. Kuat